Сирақ бұлшықеттері орналасуына қарай топографиялық алдыңғы топ, бүйір топ және артқы топ болып бөлінеді. Егер қолмен салыстыратын болсақ, қолдың білек бұлшықеттері алдыңғы артқы топ бөлінеді. Оларда алдыңғы топ бұлшықеттер бүкіш, ал қызметі бойынша артқы топтар жазғыштар болса, аяқ бұлшықеттерінде керісінше. Яғни алдыңғы топтар бұлар жазғыш, артқы топтар бүкіш топқа жатады. Енді алдыңғы топқа жататын бұлшықеттер, қазір мен бұл препаратта сіздерге бұлшықеттердің орналасуын көрсетем, ал олардың беку нүктелері қызметін сіздер әдебиеттен оқып аласыздар. Алдыңғы топқа жататын бұлшықет, егер мінекей асықшылықты көріп тұрсыздар, асықшылықтен алдыңғы топқа жататын, содан латералдыға қарайтын болсақ, үлкен бұлшықет бірінші мускулус тибиалис антериорды көреміз. Мінекей. Одан латералды жағында мускулус экстенсор дигиторум лонгусты көреміз. Яғни баспайларды ұзын жазғышы. Міне сіңірлерін қарашақ, баспай барып тұр. Егер осы екі бұлшықеттің арасын ашатын болсақ, мускулус экстенсор халикус лонгус, яғни сіңірін қарайтын болсақ, үлкен бақайды жазушы бұлшықетті көреміз. Осы үш бұлшықет алдыңғы топқа жатады. Осы бұлшықеттен сыртқа қарай енді латералды топ бұлшықеттерді көреміз. Латералды топ, оларға жататын мускулус пероней лонгус және оның астында мускулус пероней вребис жатады. Немесе бұларды мускулус фибулярис лонгус вребис деп атайды. Сонымен қатар мускулус фибулярис тертюс бар, бірақ бұл тоже оның астында жатады, бірақ бұл препаратта ол бұлшықет көрінбеген. Білу керек. Қалған бұлшықеттердің бәрі ол артқы топқа жатады. Егер артын ауыстыратын болсақ, бұлардың өзін орналасуына қарай бетки және тереңгі топ деп бөлеміз. Бұл бұлшықеттер артқы топтың ең беткі тобына жататын мускулус трицепс суре, үш басты бұлшықет жатады. Оның өзі тұрады балтыр бұлшықеті мускулус гастрокнемис және оның астында орналасқан мускулус солиус, камбала тәрізді бұлшықет. Міне, екі жақтан гастрокнемисті көтерсек, оның астында мускулус солиусты көреміз. Гастрокнемистің мынау латералды басы мен медиалды басы. Бұлардың барлығы ақыр соңында бір сіңірге бірігеді. Бұл жалпы аяқ бұлшықеттеріндегі балтыр бұлшықеттерінің өзінің қызметтік ерекшелігімен байланысты. Егер бұл бұлшықеттердің астын көтеретін болсақ, бізге терең топтың бұлшықеттері көрінеді. Бұдан басқа бұл беткі топқа жатқатын тағы да өте тек жоғарғы жағында, бұл жоғарғы жағынан ашылған кезде көрінеді. Мускулус плантарис бар, бірақ оны бұл жерде көрінбеген, тек қана жоғарғы жақта бұлшықет қарынжасы болады, қалған бойда ол сіңір түрінде созылады. Осы үш басты бұлшықеттің астында, дәлірек айтсақ камбала тәрізді астында медиалды жиегімен төмен түсетін осы мускулус плантаристі де беткі топқа жатқызамыз. Терең топқа жататын бұлшықеттерге келетін болсақ, міне осы бұлшықеттерді көтеретін болсақ көреміз. Ол мінекей медиалды орналасқан мускулус флексор дигиторум лонгус және латералды орналасатын мускулус флексор халикус лонгус. Егер мынаның сіңірін тартатын болсақ, мінекей мына жерде ашсақ көрінеді. Егер мінекей үлкен бақайдың жазғышы міне сіңірі қозғалып тұр. Мінекей көрдіңіз бе? Көрінеді. Сондықтан бұл екі бұлшықетті айтамыз, бүкіштер. Егер осы екеуінің арасын ашатын болсақ, ең артқы асықшылық бұлшықеті мускулус тибиалис постериор. Артқы асықшылық бұлшықетін көреміз. Бұдан басқа терең топқа жататын, бұның астында, енді бұл жерде ашылмаған, тақым, тек қана тақым аймағында болатын мускулус поплития, яғни тақым бұлшықетін көруге болады.